Видеоны бастамас бұрын, достар, сіздерге «Қазақ баласы челлендж футбол» атты каналды ұсынғым келеді. Бұл каналда сіздер өзінің футболдағы нелер, видеолары жайлы және де Clash Royale ойынына обзорларын көре аласыздар, достар. Сондықтан бұл каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер және де сілтемесі төменде. Ей, достар, сіздермен бірге Жак Жак, Жак Жак, Жак Жак, Жак Жак, Жак Жак, Жак Жак арнасы. Бүгін біз сіздермен бірге ше. Бүгін біз сіздермен бірге, достар, ай, тоқта, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Жак Жак арнасы. Ей, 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 пацаны, ей, ей, жындансам бүйтпеймін қазір, ей, міне. Ей, кетші, мынау дейді да. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Жак Жак арнасы және де Жанболат Мақсотов. Бүгін біз сіздермен бірге МТА ойнайтын боламыз, достар. МТА, яғни МТАда Юан Кезет серверінде ойнайтын боламыз. Бұл серверде өте керемет қызықтар болады, достар. Өте өте керемет. Қараңыздаршы, не істеп жатыр арми деген бұл киіп алған ақ футболка, очкиім жоқ, менің джинсиім біртүрлі екен, ботинкам, аяқ киім бар ма, ботинка ма, бір екен ғой екі. Так, мынау, ойбай, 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 ой, мынау бірдеме кіре алмай жатқаны ғой бар дейді. Опа, ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум. Ой, сізге сөз беріп жатыр, сіздердің рахметтеріңізді сұрап жатыр. Қайда браво, қайда браво, қайда анау мынау Қараңызшы, билеп жатқан сияқты, қара жорға билеп жатқан сияқты. Қараңызшы, аяғын қимылдатып. Так, достар, бұл кезде серверде, короче, өте керемет қызықтар бар. Мынаны қайталай берді ғой. Так, ой, осы күшті, міне, қараңдар. Ана жаққа секірсейші. Так, былай, мынау не? О, о, осы күшті. Стоп, стоп, тоқташы, былай, былай бұрып берейінші. Билей алмай жатырсың сен. Так, достар, осындай қызықтар болады серверде, короче, барлық серверде бар енді, бірақ та бұл серверде енді өзгеше деуге болады. Және біздің, үй, жұмыс істейміз қазір. Так, осы жұмыс істейтін боламыз қазір, әне автобус жоқ. Және біздің керемет шоқамызды қараңыздар, достар, шоқо, шоқо, шоқылады да мықылады. Ей, ей, кетір, ал дейді. Кет, ей, бар, кетші, ей, кет, бар, ей, кет деймін, ей, төбелеспеймін мен, ей. Қазір қолым ауырып тұр деймін бе. Так, қазір маған төсек болмайды, достар, өліп қалды да. Бол, кір, кір, кір деп алесті, бол. Так, кетір жар, таста. Ей, кетші бар, ей. Ей, кетші. Мә, қасқа ағылшынша жоқ қой. Ей, кетші. Так, достар, бүгін жұмыс істейтін боламыз. Біз дейтін қазір ана автобус жұмыс тұр, мына жақта, мына жақта маршрут жұмыс тұр. Ана жақта базар, мына жақта банк, мына жақта заправка, мына жақта ана қала деп бәрін бәрін айтып. Так, так, мынау мен артынан қалмай кетіп отырыпты. Ей, кетші. Мен дейтін төсім беріп тұрған жоқ. Яғни Айдар істемей жатыр. Ой, кетіп басқа ғой. Так, достар, қазір өте қызық болады. Біз дейтін автобус жұмыс істейміз. Мә, автобус жұмыс істейміз, кеттік ал. Мына тұрған жер енді машинамен бармай ақ қояйық. Так, жүгірші ал, анаға қашып кетейікші. Давай, давай, кір, кір, ішке кір, ішке, ішке. Есікті жауып жүр дейді. Есікті жауып жүріңдер, ей. Мүмкін жетіп ма? Так, мына жақты көрсетейін, тоқта. Жұмысқа тұру автобус. Маршрут номер 8. Нөмір не дейді? 8 дей ма? Нөмір қандай? 8, мә, молодец. Керемет істеп қойған. Так, осындай керемет автобус, қараңыздар, достар. Өте керемет. Гранд авто дейді. Мынау один домындағы бала ғой, ана кім еді? Мынау де проезд 2000 теңге дейді. А, ақша. Мықты істеп қойған, достар. Міне, машинаны оталдыру үшін міне Екі бар ғой, клавиатураның үстінде екі сандар бар ғой, короче, соны екі деген кнопкасын басасыздар. Міне, болды. Так, первый қайда бұл? 5 пе? Уахаха, шегім-ай, мә. А, міне, айтпақшы, достар, мінекей менің мтадағы атым мынандай. Керек болса, міне, Жако деген. Графика қандай деп тұр? Нормально сияқты да. Қатып отқан жоқ, достар. А, естілсе бар, айтпақшы, достар. L-ді басасыз, ағылшынша L. Сол кезде есігіңізді кілттейсіздер, достар. Есікті кілттемесеңіздер, жаман болады, достар. Біреу сізден машинаңызды, мына осы автобус тартып алады. Сол кезде жұмысыңыз аяқталады. Қараңыздар, достар, 43 000. Қазір мынаған барамын. 45 000, достар. Жолақысы 2000 теңге, өте керемет деп қойған, 2000 теңге деп. Мына жерде бір ағайдың суретін көріп, персонажын суретін ғой. Мінекей, достар, осылай тезірек тезірек жүріп, осылай жұмыс істеп, ақша топтап. Міне, жаңағы жер автобус, ана жерде өлген жеріміз жаңа. Мына F1-де, короче, умереть анимация деген жаңағы жұмыстар. Так, оружие бар, және оружие дегенде не ғой, бита, костюм бар ғой. Так, ана жерде керек емес нәрселер, машинаны жөндейтін. Так, габарит, так, габарит. Так, кет автобуста. Автобус жұмысы осындай, достар. Қазір қараңыздар, 51 000 болады менде. Достар, бұл видеода так алмайтын сияқтымыз. Алсақ, билік аламыз или мотоцикл алатын боламыз. Так, қазір жұмыс енді. Достар, до конца істеймін ба, істемеймін ба деп тұрмын. Мото қызықты ғой. Айтпақшы, бұл серверде чат бар ғой енді, бүкіл серверде чат болады. Карта мынандай, как көрсетейін, карта мінекей осындай ескі карта, енді картасын өзгертпеген. Карта не керек бірақ бұл серверде. Новенькийлер болса, мына жер, мына жер базар. А, жоқ, базарды ауыстырып тастаған ғой. Мен көптен кірген жоқпын, достар. Міне, банк осы жерде, бұрынғы базардың қасы, Халық банк деген, мінекей. Картадан көрсетіп жіберейін, міне, қызыл белгіні көріп тұрсыздар ма, достар? Міне, төменгі мына жақ, оң жақта, бірақ төменгі қала бар ғой. Сонда қызыл белгі тұр, сол жерде киім тұр, киімнің астында мен тұр. Сол жерде, короче, банк. Халық банкі өте керемет депозит. Менің банктегі ақшамды қараңыздар, 20 миллион, достар. Келесі видеода геликпен жүретін боламын деймін да. Айтпақшы, достар, ал бұл дейтін менің аккаунтым емес, мотадағы менің аккаунтым емес, Бекс KZ деген баланың аккаунты, досымның аккаунты. Енді сол баланың каналын төменге тастап кететін боламын. Подписать деген кнопканы басып, сол баланың каналына тіркеліп кетіңіздер, достар. Өте керемет. Әзірге кроссовоттан видеолар шығып жатыр ол бала. Мә, мен мына жаққа кеткенмін ғой. Так, жоқ. Қалай қалай кете ме? Так, артқа жүріп қарайық, ана жақта қарайықшы. Иә, иә, ана жақта ғой. Кеттік. Так, кроссовоттан видео түсіретін болады. Кроссовот деген, короче, андай ойын ғой, осы мото сияқты керемет ойын, бірақ онда көлік құрайсыздар, өзіңіздер көлік құрайсыздар кәдімгі. Өзіңіз қандай көлік құрайсыз, өзіңіз білесіз кәдімгі. Видеоларын қараңыздар. Өте керемет көліктер болады. Так, мынау енді менде, достар, карта туып жатыр. Қараңыздар. Алыстағы нәрсе көрінбей тұр, қараңыздар. Енді бұл GTA 5 сияқты емес қой. GTA 5-те графика қандай, мынада графика қандай. Так, сервер айтпақшы, өте керемет, көп адам отыр екен. Қанша адам отырғанын білмеймін. Так, осы серверде ойнайтын болсаңыздар, мота ойнап жүргендер білетін бар, осы серверде по-любому білетін шығар деп ойлаймын. Енді мотаға жақында ойнаймын, сервердің IP-ін бер, анау мынау дейтіндерің болса, сервердің IP-ін төменге тастап кететін боламын, білесіздер. Айтпақшы, мота ойнағым келеді, қалай ойнайды деп жүргендерің болса да, айтыңыздар. Менің ей видеоларыма лайк басып, комментарий қалдырып жүрсеңіздер болды. Достар, видео шығаратын боламын, мотаны қалай жазу керек, қалай осындай серверге кіру керек екен жайлы. Так, керемет, достар. 93-пен келатыр. Керемет. Азық қосыла ма? Азық қосылмайды екен. Так, келесі видеода, достар, айтпақшы, мен дейтін бұл видео 15 лайк жинап жатса, осы серверде ойнайтын боламын, достар. Ал егер 15 лайкқа жетпей, жай 5 лайк, 4 лайк болса, Let's Go Қазақстанға кіретін боламыз, достар. Енді осы екі серверде ойнайтын боламын. Let's Go Қазақстан және де осы Юан KZ серверінде ойнаймыз, достар. Так. Так, себебі достар, енді бір серверден қызықтарын көре бергенше екі серверді бірге көріп жүреміз. Let's Go Қазақстан серверін енді мен тоже, мен вообще мата ойнамағаныма бір ай болды, достар. Бүгін жаңа ғана кіріп, тек матаны жазып, осылай. Так, 71 000 теңге, алғашқы 71 000 теңгені бүгін тауып тұрмын. Ана 20 миллион, 5 миллион менікі, ал 15 миллион ана Бекзат деген баланікі. Так, айтпақшы, бұл серверде, достар, банкте депозит бар ғой, депозитке ақша салсаңыздар, сізге, білмеймін, ақшаңызға, салған ақшаңызға байланысты ақша түсіп тұрады сізге банкке. Мысалы, дейтін 15 миллион ба салып қойған сияқты, мен 5 миллион бердім әйтеуір ол балаға да. 5 миллион ба бердім әйтеуір, сондай шама. Сол кезде 15 миллион салды ол банкке, бір ай бұрын ба, білмеймін, ол да көп ойнамай кетті ғой. Так, сол баланың енді қазір қараңыздар, банкте 20 миллион 839 мың теңге бар екен. Сонда 5 миллион 839 мың теңге қайдан кетті деп жүрмеңіз. Ол дейтін банктің депозиті бар, күніне салған ақшаңызға байланысты түсіп тұрады. Енді сол соған да қуаныңыздар. Сол ақшаның өзіне алып аласыздар. Сол заправка мініп тұр, заправка келіп ақша керек болса, сол банкке рахмет айтасыздар деген. Так, және де бұл серверде бір сағат сайын сізге 100 000 теңге беріп отырады. Көп уақыт отырсаңыз, бір сағатта күн бойы ойнасаңыз, ойлаңыздар, 7 миллион теңге табады екенсіздер. Так что ойнаңыздар деймін ба. Айтамын, достар, сабақтарыңды оқыңдар, тағы арасында кіріп қойыңдар деп. Так, бұл дейтін Лас Лос Сантос екен ғой, мына Лос Сантос қаласын айналып шықтық, мінекей. Осындай керемет жұмыс болды. 41 000 болды менде мана кіргенде. Так, мына жерде біреу жатыр. О, Мустанг. А, жоқ, Шевролет Камара. Осындай керемет көліктер бар, достар. Айда десеңіздер, айдаймыз, достар. Жалпы ақша дайын тұр. Еш енді Бугатти анау мынау дегенді арманда деймін ғой, қайда деймін. Бугаттиді тек басқа серверлерде айдаймын мен. Өзім қалаған сервер. Мысалы, Бугаттимен жүрші мотода десеңдер, әйтеуір қандай машина болса да жүремін, тек басқа серверде, достар. Иван KZ серверінде Бугаттиді алу үшін мен дейтін тағы оқымай кетемін ғой онда мен вообще. Бугатти аламын деген жоспарым болса. Так, пожалуйста, енді 9 оқып жатырмыз қой енді, сабақ оқу керек енді. Сондықтан қазір көп. Так, сондай, короче, Бугаттимен жүр осы серверде деп жатсаңдар, енді жүре алмайсың деп жатсаңдар да, білмеймін, жүреміз, по-любому жүремін, достар. Егер маған жүр деп жатсаңыздар, тек маған каналыма қашан 5000 подписчик болады деймін ба, короче, жүретін боламыз, егер айтып жатсаңдар, міндетті түрде жүр анау мынау деп. Так, мынаны ішін көрсетіп жіберейік, жаңа көрсетіп үлгермей қалдық. Мына жерде бүйтіп тұр, автобус Иван KZ деп тұр, мінекей, достар, өте керемет автобус Иван KZ. Так, міне, мына жерде сканер жаса деп, кәдімгідей өте керемет. Мына жерде келесіздер, мына жерде, осы жерде тұрасыздар, сканер жаса. Так, документ, анау мынау, жұмысқа тұру дейді. Осы жерге келіп уже, короче, нелеріңізді аласыздар, жұмысқа тұрдым деген. Так. Номер 12. Так, радионы айырып тастайық. Бұл серверде 20 қана бала кетіп Жако не дейді? Ақша берші. Жоқ, мына келші, мына келші. Қайда мұнай дей ме? А, мында келші деймін. Так, давай, кет бар, маған керек емес сендер сияқтылар. Мә, балдар өте керемет ағай. Так, бұл серверде балдар өте активный балдар, кәдімгі күнде кіріп отыратын балдар бұлар бар ғой. Дейтін арасында кіріп отырамыз тек. Так, мына жақта бірдеме салынған сияқты, достар, осы жаққа барып қайтайықшы. Жерге барып қайтайық. Ей, не мына? Адам нервно біреулер алдап кетеді, ақша берші анау мынау. Так, мына жақта дым жоқ сияқты ал, достар. Дым жоқ. Жар осы жерде тұрамыз. Let's go, астана бар осы жақта. Так, ол сервер көрмеген 3 ай болса да, енді Алекс видеолар қарап тұрамыз. Так, достар. Так, достар, сіздермен бірге болған Жак Жак арнасы және Жанболат Мақсат. Бүгін біз мотадан керемет летсплей болды деген ойдамын, және осы авто жұмысына авто түсірдік. Өте керемет, 2000 теңгеден жұмыс жасап ақша таптық, бір қаланы айналып дегендей. Енді келесі видеоны күтіңіздер, достар. Келесі видеода келесі жұмыс таныстырамын, или келесі видеода машина алатын боламыз, көлік дегендей. 20 миллионға қандай көлік бар деп қояйын, мә, мақтанып отырмын ғой кәдімгі. Так, шынымен, достар, комментария қалдырып кетіңіздер. Мотада осы серверде или вообще любой мотада не істейін, соны істейтін боламыз. Осы видеоға 15 лайк жиналса, осы серверден видео шығаратын боламыз. Егер жинамаса, Let's Go Қазақстан серверінен видео шығаратын боламын. Сондықтан каналға активный болыңдаршы, достар. Сіздерден сұрарым сол. Мына балаға отырайықшы. Давайте, достар. Ей, доқ, давайте.